Достар, Free Fire ойнына донатқа алмазды қайдан алам деп бастарын қатып жүр ма? Онда осы видеоның астындағы демеушіміздің сілтемесі арқылы кіріп, QBRO промокодын жазып тіркеліп, бонусты алып, Free Fire-ға донат жасауға болады. Сондықтан кіреміз, тіркелеміз, ал біз болса видеомызды бастаймыз. Ассаламу алейкум, достар. Сіздермен мен Бек, QBRO арнасына қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода мен сіздерге Free Fire-ға байланысты бір қызық хикаяны айтып беремін, достар. Бұл хикая ұрлықшы бала мен мейірімді бала деп аталады. Сондықтан нандарыңа майларынды жағып, мамаларының ыстық шайын құйып алып, алдын ала лайктарынды басып, жайғасып отыра беріңіздер. Ал мен болсам, видео хикаямды бастайын. Кеттік. Got a pain, bro, bro. Got a pain, bro, bro. Күндердің бір күнінде QBRO арнасы мен Treasure TV арнасы Free Fire ойынынан 4000 алмазға конкурс ұйымдастырған болатын. Сол конкурстың нәтижесінде Қазақтың Нұржігіт деген қарапайым баласы бірінші орын ұтып алып, 4000 алмаз иегері болып атанды. Сонымен QBRO арнасы сол бауырымыздың ВК парақшасын тауып алып, онымен хабарласып, 4000 алмаз ұтуымен құттықтап, жақында мектеп оқушысы 4000 алмазға не алады деген видеоға түсуге қоныққа шақырды. Келесі күні Нұржігіт ВК парақшасы арқылы QBRO-мен хабарласып, видео түсіретін күнді белгілеп, екеуі келісімге келеді. Келесі күні QBRO Нұржігіт берген Skype арқылы звандап, әдеттегідей видео түсіруге дайындалып, Нұржігіт жеңіп алған 4000 алмазын Skype-пен хабарласқан бала берген Free Fire аккаунтына донат жасап, келесідей видеоны түсірген болатын. Ассаламу алейкум, достар, сіздермен Бек, QBRO арнасына қош келдіңіздер. Және, достар, бүгін бізде «Что купит школьник?», яғни мектеп оқушысы 4000 алмазға не алады деген рубрикасы, достар. Және де бұдан бұрын біз, сіздер білесіздер, біз Treasure екеуміз 4000 алмазға және де басқа қызықты сыйлықтарға конкурс жасаған болатынбыз. Сол конкурстан 5 сыйлық тікен болатынбыз. Сол сыйлықтардың ең басты жүлдесіне біз 4000 алмаздай тікен болатынбыз. Сол 4000 алмазды бізде рандомайзер сайты арқылы Нұржігіт деген бауырымыз, біздің подписчигіміз ұтып алған болатын. Енді сол Нұржігітпен емес, басқа балармен қазір түсіреміз, неге екенін қазір түсінесіңдер. Қош келдіңдер, балалар, қалайсыңдар? Ассаламу алейкум, достар, QBRO арнасына тіркел, лайк басыңыздар. Сразу содан бастадың ба? Аттарың кім, нешедесіңдер, қай қаладансыңдар? Нұржігіт қайда? Менің атым жасым 12-де қаласынанмын. Нұржігіт қайдан? Неге Нұржігіт қатыспай отыр? Нұржігіттің көзі ауырады, зрениесі нашар. Ол қазір апамның үйінде. Аха, Нұржігіт саған кім болып келеді? Менің мамамның туған апасының ұлы, баласы. Неге ол қатысқысы келмеді, немесе неге видеоға түсіскісі келмеді, түсінбедім. Зрениесі нашар. Зрениесі нашар? Иә. Жай, достар, мен Нұржігіттің ағасы, двоюродный ағасы, да, получается. Туған інің емес қой, да? Иә. Бауырымызда енді Нұржігіттің көзі нашар болып, оған Free Fire-ды ойнауға сондай запрет қойып тәкешесі, сондықтан осылай өз ағасына беріп жатыр, сондай мүмкіндік, сондықтан бүгін бізде видеоға түсіп жатыр, достар. Қасындағы кім, достарым ба? Ә, достарым. Салам алейкум, қалайсыңдар? Салам алейкум. Че, дайынсыңдар ма? Әрі Так, достар, мені 4000 алмаздай донат жасадым. Енді так, сумарное пополнение үшін тағы алмаздар береді, оны бәрі білет. Так, алып кетейік, бір алмазды купон. Так, бір камень эволюция берді, және де... Так, в общем, сенде білесің ма, қанша алмаз болды? Қанша? 4304 алмаз. Қуан тұрсың, мен жоқ па? Қайда кеттің? Алло? Жоқ, алып кеттің ғой? Мамам, жатырет. Бітті. 4304 алмаз болды енді сенде. Мастерская Шани бітті қалған ба? Так, мастерская Шани бар, распродажа мастерская Шани. Содан бастаймыз ба? Так, кім біреу бірден сұрылап отыр ма? Сат, ақыл айтып отыр еді. Ақылшылар көп қой бүгін чата, да? Нешесіңдер? Жетеу. Жетеусіңдер ма?
Ё-моё. Так, что-то мастерской Шани загрузка отрали. Так, мастерской Шани кырдык, окей. Мастерской Шанидан... Не аламыз. Пляж. Пляжный набор. Пляжный набор. Так, который... Джигит, кызыл телпекпен и татуировкамен, да? Угу. Сосын, екінші? Провок... Лол. Волна. Волна? А, эмоция волна, дұрыс па? Э. Ага, эмоция волна. Үшінші? Акадракон. Акадракон. Бұдан бұрын сен уже ассасин мен, так, бірдеме алдын, а, рюкзак пен, және... Механический алпсын, да, МП-40? Да. Так, саған 69% пен 705 алмазға шығып тұр. Нормально ма? Да. Все, аламыз ой? Да. 705 алмаз, окей. А, бітті, сатып алдық. Окей, сатып алдық. Мен достарыма сат... подарки жерейін дедім. Давай, подарок, так. Угу. Балаға техник үсті. Ага, куртка техника, дұрыс па? Да. Атыгым, неде, дар, Free Fire, да? Так, подожди, а куртка техника барма точно? Подарок, да? Ол жоқ. Куртка техника жоқ қой подарок. Алып тастаған ғой, или қалай, қарандаш өздер? Да, Free Fire-дан кіріп қой. Басқа аккаунтқа бірақ кіріндер, мына аккаунтқа. Алмазды айналдыру тұрек, қазір. Давай, окей, алмазды не, джекпот па? Алмазды джекпот? Е. Анау, череп тағы, адское пламя дегенді, да? Ой-е. Бір-бірден ба, әлде оннан ба? Сразу. О, базар жоқ. Так, қайсы түскенде қуануш едім? Ол жігіттің ба, әлі қыз жігіттің ба? Қызың ба? Осы май чески көп. Так, окей, бастаймыз ғой. Он рет. Е, он. Ал кеттік, пісміля деп дұғаларын оқи еріндер там. Не білесің бір сонай. Да, да, сим салабим там, трақ себе дух. Так, кеттік, бір, екі, үш, let's go. Так, он рет айналватыр, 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 айналватыр. Так, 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 пока, на, пока штеми жоқ, так, штеми жоқ. Так, скидочный купон стоит 40%, так, плюс елу опыт берді, так, фрагментир, Соф... Оливия мен, неге, Келлиға, Софияға фрагмент стоит, шалбар, кожаные штаны, короче, сақтек, там, штаны, бежевый, там, бешеринский кейт, ковбойский, бірдеме, мастер лассо стоит. Так, тағы он рет? Э. 400 алмазға, білесің ғой, да? Yeah. Все, кеттік, бісміля. Кеттік. Оу, давай, енді қаз берет шар деп олайым. Қаз көп түсет, білесің ғой, мен айналдырғанда сенде көп түсет. А нихера, штемецкен жоқ особы. Так, давай, тоқта, тағы айналдырамыз ба, или анау дополнительдерді айналдырсамыз ба? Фамастарды айналдырасыз ба, фамас. Оружие бар, ойдан шыққан. Фамасты? Окей, жақсы. Неше рет айналдырамыз? 10 рет. Точно? 400 алмаз кетеді. Сенде уже қазір 2799 алмаз қалды. Иә. 400-ге 10 рет айналдырамыз. Иә. Все, кеттік, бисмилла. Давай, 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 давай. О, золото. Так, золотой түсті. О, ай, жоқ, подожди. Ай, 24 сағатқа ғана түсті. Саған вдова, черная вдова 24 сағатқа түсті. Красный спас түсті. Спас, кстати, түсті красный самурай деген. Сонда ең жақсы. Сын память Вукунгға там фрагмент түсті. София мен сын Хаятаға тоже фрагмент түсті. Не істейміз ары қарай? Оружие. Механический М40 магазин. Неше оны айналдырасың? 10. Тоже 400 алмаз кетеді, білесің ба? Е. Так, дайымыз ба? 10 рет айналдырамыз механический лутбокс? Е. Бісміля. Так. Давай. Ай, так, бесеуінен түскен жоқ. А-а, түскен жоқ, өкінішке орай. Сонда, та, подарки жерін. Душа, чемпионалар ғой. Так, бітті, жүрдім, кімге? Сосын, тағы да бір балаға жүрес па? Ага, айт, кімге? Кил деп тұрын. Душа чемпионаны ма, тоже? Е. Сол күшті ма, не? Білмей, сон, қала отыр. Қала отыр ма, прям? Қалағаны болсын онда. Сенің алмаздарыңыз. Тек қана қуана-қуана береміз әрине. Все, жібердік. Сенде 1439 алмаз ғана қалды. Қалай тез кетеді алмаздарды. Оружие бар ғой. А? Джекпоттағы оружие. Соны айналдырамыз ба? Иә. Так, оружейный джекпот. Сенде, кстати, екі бесплатный купон бар. Оружейный. Соған бірінші айналдырып аламыз ба? Иә. Так, бірінші попытка кетті. Лаки 59. Бісміля, давай, давай, давай. Бірден бере қойшы. Ай, ямая, какой-то беспонтовый бешеринский бірдеме. Так, тағы бір купон. Лаки алпыс болды. Енді қазір түсе деп ойлаймын. 24 сағатқа түсті, тіквенное пламя. Мына аккаунт ұнады ма саған? Иә.
Неше рет айналдырамыз? 10 рет. Мхм, 10 рет, окей. Так, давайте, дайын болсандар, бастайық. 10 рет 400 алмаз кетеді, сенде сонда 1039 алмаз ғана қалады. Так, бастайық, бисмилла. Let's go! Давай, лаки, 61 уже, оранжевый бок кетті. Давай, енді қазір түсет деп ойлаймын енді. По-любому, давай, түсет, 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 давай, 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 давай. Красный самурай түсті. Так, ака дракон саған болса, где-то 48 сағатқа түсті. 2 күнге, короче. Өкінішке орай түскен жоқ навсегда. Зато не түсті саған. Красный самурай деген MP5-ке скин түсті. Алмаз не айналдыр. Алмаз. Алмазын джекпот? 10 рет тағы да. Неше лаки? Лаки 86. Айналдыр. Иә, түсу мүмкін да? Түсу мүмкін негізі. Сенде 1039 алмаз ғана алды. 10 рет. Сен алмаздарын, сен өзің шешесің, так что давай. Так, кеттік. 400 алмазға. Лаки 86. Алмазын джекпот. Бісмілясын айтып отыр. Так, кеттік. Давай, ботинки. О! О! О, түсті. Принцесса черепов түсті саған. О! Базар жоқ, базар жоқ. Қуандырсың ба? Рахмет. Керемет, әдемі скинчик екен, базар жоқ. Так, еще тағы қызық-қызық нәрселер түсті, негізі мастер лассо түсті, маечка түсті, сосын для игроков дарт түсті, фрагменттер түсті. Арғырай, не істейміз, сенде 639 алмаз қалды. Ака дракон, алмышы ака дракон. Айтсам болды. Так, ака дракон, ака дракон. Так, 10 штугын аламыз, ол бізде 400 алмаз болады, сенде 639 алмаз ғана, оны қолдансақ 239 алмаз ғана алады, дұрыс па? Кеттік онда. Так, бісмілі. Так, бірінші бестікте түскен жоқ. Ай, екінші бестікте тоже түскен жоқ, өкінішке. Везушая любовьтың үшін аласы. Везесущая любовь? Қалған. Везесущая. Бүкіл жерде сущая, дейма. Так, аламыз ба? Так, скидочный купон жоқ. Так, үстін алдық. Ака дракон, екеуін алыпсын. Давай, прикинь, түсіп қалады, прикинь. Так, енді осыдан түсе қалса, ой, блин. Так, бісмілі. Ай, түскен жоқ. Так, сонымен 9 алмазың ғана қалды. Өкінішке орай, так. Чё-то алмазының джекпоттан басқа ештеңе түскен жоқ. 4000 алмазға. Ю-май, 4500 алмаз. Зато қаншама подарок жібердің достарына. Өте керемет. Мынандай прическа түсті. Блондиночка. Давай, өзімізді таңдайық. Джозефті таңдайық. Джозеф ұқсай ма маған, кстати? И сенде топ игрок бар екен ғой, сенде походу магический куб түскен сияқты, да? Базар жоқ. Так, көрейік, олға... А, маска түсіпті анандай, шапка повстанца деген. Күшті маска ол? Офигительно маска ол. Так, шалбардан мынандай бомжын джинсы түсті, так, окей. Так, туфли, мынау аталардың туфли түсті. Для игроков дартс костюмы түсті, вездесущая любовь тежей от киева, их сразу, мда и костюм не түсті еще. Так. А, вездесущая любовь на астывары кем осенде? Базар жоқ, қалай түсір алатын? Сатон. Красавча. А, он ака дракон бар кем ой? Ой, да. А шерек па оны? Видеоға түсіп қалсын, да, чё ты? Давай. Давай. Все, ака он лутбокс ташатрым. Так, бисмилля. Давай. Так, бесеунен скин жоқ. Ай, скин жоқ, емая. Не, доска. Доскадан түсті, бір доска түсті. Сам, кстати, навсегда зеленая звезда деген доска. Так, содан кейін. Ака дракон, ёп, ты так, ака дракон саған елу үш күн ғой, емая. Офигеть. Бір, екі ай ғой почти, ну. Қанша рет ашқансын? Басқа, базар жоқ. Мә, катаклизм бар екен. Күшті ғой оружияларын. Так, тыквенное пламя деген. 2 күн 23 сағат. Содан кейін MP5-ке красный самурай деген двойной магазинмен оружие джекпоттан түсті. Нормально оружияларын жақсы ғой. Мә, даже северная гроза бар екен. Механический MP40. Так, 21 сағатқа қосылды. Так, содан кейін бағанағы черная вдова деген фамасқа 23 сағатқа. Так. А, не, спас түсті. Красный самурай навсегда түсті, кстати, саған. Спас түсті. А, волна сатып алдың ғой, кстати, да? Иә, волна сатып алдың эмоциядан. Керемет, несі ба, мәсім ба?
Что-то джинсы же сними цкин жоқ, да? Ять. Друзья, қалданш, друзья. Жарайды, қаз мен просто айдейімді есімде жоқ, бұл айды. Онда дружба лақтыр. Жарайды, б***ь. Рахмет саған осылай видеоға келіп, что купит школьника қатысыватқанына көп рахмет. Енді аккаунтын базар жоқ, прокачка жасалды. Енді көп нәрсе түспесе де, енді зато халява дейді ғой бесплатно. Сондықтан қызық-қызық нәрселер түсті, бірақ өзің видеоның соңында не айтып кетесің? Шимер деген каналға жазылыңыздар. Сізге рахмет. Бәсе. Жақсы, онда сау бол. Достар, давайте егер видео ұнаса, міндетті түрде лайк басыңдар. Егер тағы да осындай конкурс ұйымдастыр десеңіздер, міндетті түрде осы видеоның астына жазып кетіңіздер. Сонымен қатар, егер сіздер 4,5 мың алмазға не алыш едіңіздер, осы видеоның астына жазып кетуге болады өз пікірлеріңізді, өз ойларыңызды. Осы видеоны түсіріп бітірген соң, Кюбро жігіттің ағасынан превьюге қоятын фотосын сұраған болады. Бірақ та видеоға түскен бала әр түрлі себептерге сүйеніп фотосын жібере алмайтынына айтып, Кюброға видеоны тіптен шығармай қоюды сұрады. Әрине Кюбро оған таңғалып, неге олай екенін сұрастыра бастады. Сол кезде жаңағы бала шыдамай ұялғанынан барлық ашы шындықты Кюброға айтуды жөн көрді. Шындығына келсек, жаңағы бала Нұржігіт бауырымыздан алдап ВК парақшасын иеленгенін айтты. Оны естіген Кюбро әрине біріншіден балалардың ондай қулығы мен ұрлық жасайтынына таң қалып, жаңағы баладан бәрін сұрастыра бастады. Және де Нұржігітке ВК парақшасын қайтарып 4000 алмазға прокачка жасаған аккаунтын сыйласаң ғана кешіремін деп, әйтпесе сотқа беремін деп қорқытты. Әрине бәрін алдамақ болған ұрлықшы бала Кюбродан кешірім сұрап, оның анасымен жалғыз екенін және қатты ұялғандығын айтып, сотқа бермеші деп жалына бастады. Сонымен қатар Нұржігітке бәрін қайтарып берен ВК парақшасын қайтарып, өз аккаунтымды сыйлаймын деп Кюброға уәде берді. Ал Кюбро жас баладан алданып, өзінің қателік жасағанын түсініп, Нұржігіт бауырын іздей бастады. Біріншіден ұрланған ВК парақшасына кіріп, фотосына лайк басқан достары мен туыстарына ВК арқылы жазып, мән-жайын түсіндіріп, алданған баланы түн ішінде тауып алмақшы болды. Кейбір достары оның телефоны жоқ екенін, кейбіреулері оны тек мектепте ғана, бір мектепте оқып, мектепте сырттан танитынын айтып, бірақ та солардың ішінде бір қыз бала Кюброға жауап беріп, Нұржігітін әпкесі екенін айтты. Кюбро оған мән-жайды түсіндіріп, сол әпкесі арқылы Нұржігіттің мамасының телефонын алып, әрине өзі де қуанып, ол өмірге звандап, Нұржігітті қуандырайын деп асықты. Кюбро звандаған кезде Нұржігіттің өзі телефон алып жауап берген кезде, Кюброның оған түн ішінде звандап отырғанына Нұржігіт таң қалып, шыны керек қуанышында шек болмады, достар. Кюбро мен Нұржігіт бір-біріне барлық мән-жайды түсіндіріп, алдаған ұрлықшы баладан ВК парақшасымен аккаунтын қалай қайтарып, Нұржігітке беретінін келісті. Осылайша ұрлықшы бала өз қателігін түсініп, Нұржігіттен кешірімін сұрап, ВК парақшасын қайтарып беріп, өзі көп уақыт бойы дамытып жүрген және де Кюбро прокачка жасаған аккаунтын Нұржігітке бермекші болғанда, біздің Нұржігіт бауырымыз оның қателігін түсініп, кешірімін беріп, ұрлықшы баладан әлде қайда кіші бола тұра мейірімділігін білдіріп, жаңағы ұрлықшы баланы аяп, өзіне конкурстан бұйырған 4000 алмазға жасалған аккаунтты алмай, сол ұрлықшы балаға қалдырыпты екен. Сонымен қатар Кюброға ол баланы кешіріп, оған ешқандай алмаздар керек емес екенін және де
өзінің аккаунтынан басқа біреудің аккаунты қажет емес екенін, ұрлықшы баланы кешіріп, сотқа бермеуін Кюбродан сұрады. Міне осылайша достар, бұл хикаямен кіші бала ақыл мен мейірімділігі арқылы ұрлықшы баланы тәрбиеге салғаны туралы, және де ұрлықтың түбі қорлық, және де алдаудың түбінде ешқандай жақсылыққа әкелмейтіні туралы айтқым келіп отыр достар. Сондықтан барлығымыз осы нұржігіт сияқты ақылды әрі мейірімді болайық. Және ұрлықшы бала сияқты өз қатемізді уақытында түсініп, түзетуге тырысайық достар. Осымен видео хикаямыз аяқталды достар. Кімге ұнады міндетті түрде лайктарыңды басыңдар, арнаға тіркеліңдер. Және де бұл хикая туралы өз пікірлеріңізді астына жазып кетуге болады достар. Ал сіздермен болған Бек Кюбро арнасында келесі хикаяларды кездескенше. Пока! Сумелек пен Кюбро самғайды тек бике. Сұранға басып сканер қосып дәл төсеміз пике. Басқа тартып шлемді, броня үшті кейірді. Грибочекті тауып алып бастаймын мен бейімді. МП 40 басырады кім болсанды жақыннан. Карек пенен авымнан хедшот берем басынан. Ашып алып дропты, грэза болса бұпты. Монстр драка мініп алып иди алам топты. Жарты сервер адамының қаны бүгін төгілді. Сковородка алып жүрсен сақтап қалар көдінді.